Санаулы күндерден соң жаңа оқу жылы басталады. Қазір ата-аналардың мектеп формасы мен құрал-жабдықты қайдан алам деп әуреге түсіп жатқан шағы. Сапалы әрі қол жетімді тауарды қайдан алуға болады? Бір баланы мектепке дайындау үшін қанша қаржы жұмсайсыз? Әріптесім Әсел Тумашқызы мектеп тауарларының бағасын бағамдап көрді. Қазір мектепке дайындық науқаны басталып кетті. Қай сауда орнына барсаңыз да тауарын жарнамаған саудагер мен баласын жетектеген ата-ананы көресіз. Бәрінің мақсаты бір – сапасы жоғары, бағасы қолжетімді тауар алу. Сонымен бір баланы мектепке дайындау үшін қанша қаражат жұмсалады? Ендеше бүгін сізбен бірге есептеп көрейік. Дәл осы кезде саудагерлердің саудасы қызып, алыпсатарлардың айы оңынан туатыны белгілі. Алайда жауапты мекемелер ата-аналардың қалтасына ауыртпалық салмауды ойластырып қойған. Мәселен, жыл сайын түрлі жәрменкелер ұйымдастырылады. Онда Түркия мен Қырғызстанның емес, қазақстандық тауар өндірушілердің өнімі сатылады. Таңертең бағаларға бақылау жасадық. Мұндағы тауар құны базардағы бағамен салыстырғанда едәуір төмен. Қарағанды оңтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлері бар. Жалпы жыл сайын мектепке жол акциясы аясында әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға көмек көрсетіледі. Бұған дейін 189 балаға мектепке қажетті заттар берілді. Алдағы уақытта демеушілердің көмегімен акция жалғасын табады. Дамир Бисембаев 8-ші сынып оқушысы. Ақкөлден Астанаға мектепке дайындалу үшін келген. Жаңа оқу жылында жаңа мектеп формасымен барғысы келеді. Ал әжесі немересінің бетін қақпай, қалаған дүниесін алып беруге әзір. Баланы киіндіру үшін 50-60 мыңдай ақша кетеді. Енді қымбаттау деп қазір айтуға болмайды. Өйткені баға бәрі көтеріліп жатыр деген. Но бүгін, именно бүгін қарап тұрмын, бағалары кішкене төмендеу базардыкінен. Костюм алдым мен жаңа балама, өте ұнады. Несі, качествосы жақсы екен. Біздің есебімізде осы 50 мыңның маңайынан араспады. Жәрменкедегі бағаны бағамдап, бір баланы мектепке дайындау үшін қанша қаржы керектігін есептеп көрдік. Сонымен ұл бала үшін шамамен 44 мың теңге жұмсайсыз. Оған мектеп формасы мен спорттық киімдер және қажетті құрал-саймандар кіреді. Ал қыздарды мектепке дайындау құны шамамен 45.500 теңге болады. Өйткені ұл балалармен салыстырғанда қыздардың жейдесі, спорттық аяқ киім мен туфли қымбатырақ. Сөйтіп, елордадағы базарлардың бірінде 10 сыныптың оқушысына арналған мектеп формасы мен қажетті құрал саймандарды сатып алдым. Менің үстімдегі мектеп формасының жиынтығы мен жиде 12 мың, қажетті құрал саймандар мен сөмке 10 мың теңге, ал спорттық киімдер мен кроссовканы 15 мың теңгеге сатып алдым. Сөйтіп, мектепке қажетті барлық маған қажетті жиынтық 37 мың теңгеге шықты. Әрине, бала қымбат дүниеге, ата-ана сапасына қарайтыны белгілі. Таңдау әрдайым өздеріңізде. Әсел Тұмашқызы, Аят Дүйсенбаев, Ерлан Наурызбаев, 24 кезет, Астана.